Жезғазғанда өрт қауіпсіздігі ережелерін елемейтіндер көп соңғы жылдара жеке секторда жылыту пешін дұрыс пайдаланбау салдарынан өрт оқиғасы жиілеген қазір төтенше жағдайлар қызметі өрттің алдын алу мақсатында жеке тұрғын өлерді тексеріп жатыр осы жұмыстардың барысында әлеуметтік осал топтағы тұрғындардың үйіне ұлы газды ерте анықтайтын құрылғылар орнатып береді қазір облыс орталығында 1600-ден астам үй пешпен жылытылады олардың дені жылыту маусымына сақадай сай болғанымен кейбірі ережені елемейді сондықтан жылыту маусымы кезінде пештер мен түтін мұржаларын тексеру пайдалану ережелерін түсіндіру өте маңызды бүгінде әлеуметтік осал топтағы азаматтардың баспанасы басты назарда олардың үйіне қазір улы газбен түтінді тез анықтайтын құрылғылар тегін орнатылып жатыр жергілікті атқарушы органның қолдауымен Ә, төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері аталған әлеуметтік осал топтарының үйлерінде улы ә, газды ерте анықтайтын датчиктерді орнату жұмыстарын жүргізуде 117 тұрғын үйдің 100% пайыз толыққанды улы газ датчигін орнату бойынша жұмыстар жүргізілді сонымен қатер ә, түтінді ерте анықтайтын датчиктерді онымен қоса орнатылуда өрт пен жазатайым оқиғаның алдын алу үшін мұндай құрылғының маңызы зор дейді төтенше жағдайлар басқармасының мамандары сондықтан осындай датчиктерді орнатуды өзге тұрғындарға ұсынады әбдінәби ақтаев газбен бен түтінді анықтайтын құрылғыны орнатқандардың сколько случаев было уже бұл өте қажет біз бұған дейін де оқыс оқиғалар туралы естіп көріп жүрміз адамның өмірінен қымбат ештеңе жоқ бұл құрылғы қауп барын тез арада шара қолдану керегін ескертеді биыл өңірде пеш пайдаланатын 205 үйге датчиктер тегін орнатылды. Енді 150-ден астам тұрғын кезекте тұр. Асланбекшығыр Елизавета Шалина, Нұрбол Үздікбай, 24 кезет, шез қазыған.